Президент Мартюк аудандағы Саржан Сай ауылындағы спорт кешенінде жас спортшылармен кездесті. Әңгімелесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев спортпен шұғылданудың маңыздылығына назар аударды. Сондай-ақ мемлекет басшысы футболға қолдау көрсетілетініне тоқталып, аталған спорт түрінің болашағына сеніммен қарайтынын жеткізді. Президент барған Мартюк ауданы Саржан Сай ауылындағы спорт кешенінің жалпы аумағы 1048 шаршы метр. Мұнда спорттың бірнеше түрі бойынша үйірмелер жұмыс істейді. Спортпен міндетті түрде айналысу керек. Күрес деген нағыз қазақтың спорты. Енді әлем чемпионы болу деген бұл міндет емес. Енді әрбір адамның қабілеті болады. Бірақ дегенмен жалпы спортпен міндетті түрде айналысу керек. Спорт деген адамның көзқарасы. Мемлекет басшысы ауыл аманаты бағдарламасының Ақтөбе облысында жүзеге асырылу барысымен танысты. Аталған бастама қолға алынғалы бері өңір бойынша 1471 жобаға 6,16 миллиард теңге көлемінде несие берілген. Сондай-ақ биыл 42 айында қосымша 12,15 миллиард теңге қаржы бөлінген. Мемлекет басшысына бағдарлама аясында аймақтағы 209,18 гектар алқапқа көкөніс және бақша дақылдары жалпы аумағы 1 гектардан асатын 77 шағын жылыжай салынғаны туралы айтылды. Сонымен қатар 101 кондитерлік цех пен наубайхана, 129 шағын сүт өңдеу, 65 ет өңдеу жобасы іске қосылған. Рошан Сисенбаева, Тәулік.